Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Откроем тетради и пишите. Сабақтың тақырыбы, тема сегодняшнего урока: «Бұл менің отбасым». Это моя семья. Сабақтың мақсаты: тірек сөздер мен ұсынылған иллюстрациялар арқылы тақырыпты болжау, сюжетті суреттердің желісі бойынша сөйлем құрастыру. А теперь, ребята, давайте познакомимся с новыми словами. Жаңа сөздермен танысайық, балалар. Аға – брат, сестра – әпке, младший брат – іні, қарындас – младшая сестра, это по отношению к брату. Сіңлі – это тоже младшая сестра, но это по отношению к сестре. Давайте еще раз повторим вместе. Аға – брат, әпке – сестра, іні – младший брат, қарындас – младшая сестра по отношению к брату. Сіңлі – тоже младшая сестра по отношению к сестре. Енді мәтінді мұқият тыңдаймыз. А теперь, ребята, внимательно слушаем текст. Менің атым Әлібек. Менің – меня, атым – зовут, Әлібек – Алибек. Менің отбасым үлкен. Үлкен – это большой. Отбасы – семья. У меня большая семья. Отбасымда алты адам бар. В моей семье шесть человек. Олар – әпкем. Олар – это они. Әпкем – сестра. Анам – мама. Әкем – папа. Мен – я. Қарындасым және інім. Младшая сестра и младший брат. Демек, в семье Алибека шесть человек. У него есть мама, папа, младший брат и младшая сестра, и сестра есть. Вам понятно, ребята? Келесі бізде бірінші тапсырма, первое задание. Суреттерге қара, сұраққа жауап бер. Внимательно посмотрите на картинку и ответьте на вопросы. Здесь есть пример, мұнда үлгі бар. Бұл менің. Это моя мама. Например, мы должны ответить на вопрос: «Это кто?» Бұл кім деген сұраққа жауап беру керекпіз. Бұл менің әкем. Это мой папа. Бұл менің анам. Это моя мама. Бұл менің әпкем. Әпкем – сестра. Это моя сестра. Бұл менің інім. Это мой младший брат. Бұл менің қарындасым. Қарындас как переводится, ребята? Правильно, младшая сестра. Теперь у нас второе задание. Это письменная работа. Суреттер мен сөздерді сәйкестендір, сөйлем құрап жаз. Ребята, мы здесь должны соединить слова и картинки. Здесь есть тоже пример. Менің әпкем ақылды. Моя сестра умная. Ақылды – это умный или умная. Батыр – герой. Әдемі – красивая. Көңілді – веселый. Менің әкем батыр. Мой папа герой. Менің қарындасым әдемі. Моя младшая сестренка красивая. Менің інім көңілді. Мой младший брат веселый. Итак, ребята, вам понятно наш сегодняшний урок? Дома еще раз прочитайте текст 43 странице и повторите новые слова. До встречи! До свидания, ребята. На этом наш урок окончен. Сау болыңыздар, балалар.